Жерді тиімді пайдалану адамзаттың басты міндеті. Осы ретте Қазақстан Республикасының жер кодексіне енгізілген өзгерістерге қатысты жұмыстардың жүргізілу барысы турасында брифинг өтті. Журналистер алдында баяндама жасаған жерлерді тиімді пайдалану және қорғалуын бақылау басқарма басшысының міндетін атқарушы Жамалбек Әсембаев жер заңдамасындағы өзгерістер турасында толыққанды ақпарат берді. Ағымдағы жылдың 4-ші мамырында Қазақстан Республикасының жер кодексіне өзгерістер енгізілген. Ондағы негізгі мақсат жер реформасын қарқынды іске асыру. Бұған дейін жерлерді тиімді пайдалану, заң нормасын бақылау бойынша бірқатар жұмыстар атқарылған. Алдағы уақытта басқарма тарапынан аудан аула әкімдеріне әдістемелік көмек көрсету шаралары қолға алынады. Жер рәсімдеуге байланысты қабылданған шешімдерді енді басқарма тікелей бақылауына ұстауы тиіс. Осы арқылы жерді рәсімдеудің ашықтығын қамтамасыз етіп, әкімдер өз аумақтарында жерлерді бақылауына алып, заң бұзушылықтарды жою жұмыстарын жүргізбек. Осы орайда жер мәселесінде шешім таппай отырған бірқатар проблемалар бар. Атап айтсақ, жерді рәсімдеуде заң бұзушылық фактілерінің орын алуы, жерді пайдалану немесе ұтымсыз пайдалану, құқық тапсырылған жерлерде орын алған бұзушылықтарды жою мәселелері күн тәртібінен түспей келеді. Осы проблемаларды шешу мақсатында жер заңнамасына осы тиісті өзгерістер қабылданып отыр. Заңнамалық өзгерістердің негізгі мақсаты жер заңнамасын қазіргі заман талабына сәйкестендіру, яғни жерді рәсімдеудің ашықтығын қамтамасыз ету, жерді рәсімдеуші әкімдіктер өз аумақтарында құқық тапсырған жерлерді бақылау жүргізіп, заң бұзушылықтарды дер кезінде жою маңызды мәселе болып отыр.